Елдос, сіз финалдық күресте жапондық дзюдоист Наохиса Такатаның кимоносымен шықтыңыз, иә? Өйткені, менің естуімше, сіз үлгермедіңіз, иә? Кимоно тігіп. Иә. Мынау кимоно, иә? Иә, иә. Сіз бұл кимоно Такато өзі киіп сізге берді ма? Бұл ол жерде финалда күресті деген әңгіме жоқ. Бұл жарыстың басынан бастап осы кимономен. Бұл олимпиаданың алдында мен олимпиадаға баратыным жақын қалғанда белгілі болды ғой. Yeah. Сосын мен Японияда жаңа Такатаға звондап, оның тігіншілеріне звондап заказ бергіздірдім. Бұл жерде Таката рұқсат берсе ғана тігеді ол жерге. Yeah. Сөйтіп Таката рұқсат берді, бірақ тік береміз дедік, олимпиададан кейін дайын болады деді. Бұл керек кезде. Бұл ситуацияны Таката көзімен көріп тұрды. И сосын мен кимоно таппай айтқанын білді, сосын тұрды айтты. Досым, саған давай, мен екі кимоном бар, сол екі кимононы саған берейін. Көр, киіп көр, егер ыңғайлы болса, жақсы болып тұрса, олимпиадаға күресесің. Ұнамаса, ыңғайсыз болса, онда жаттығуға бірдеңгеге кие саласың деді. Yeah. Жаттығу барысында. Жарайды деп, екеуміздің размеріміз бірдей. Сөйтіп жарайды деп алдырттым. Бір жарым ба, екі аптада келді маған. Сосын алып киіп көрдім. Өте ыңғайлы, мен ойлағанымдай кимоно болып шықты. Сөйтіп осы кимономен ақ көк кимононы берді, екі кимоносын да алып күрестім. Осы кимонолармен күресіп шықтым ғой финалға дейін. Бұл кимонолар қайда қазір? Бұл кимоно өзінде. Оларды не істейсіз? Сатасыз ба? Жоқ, бұл жерде нандай нәрсе болды. Кимононы Жұмабек ағамыз бар. Бүкіл Инстаграмда мен қолдап жүрген осы бір емес екі олимпиаданың ойындарын алдынан бастап қолдап жүр ғой мен. Ол кісі Токио олимпиадасында кететін кезінде қолдап, шығарып салып, батасын беріп, сөйтіп шығарып салып, әйтеуір алтын алып келді. Бірақ айтады, барғаннан кейін кімге ұтылып қалсаң да Токио өзбекке ұтылма дейді. Сондай бір несін. Сосын жарайды деп кеттік, үшінші орын алдым. Үшінші орын алғаннан кейін сразу маған звондап, сондай бір қуанышпен құттықтап, нелерін айтып жатыр, тілегін айтып жатыр, молодец. Сен нағыз азаматсың, жігітсің, мықты күрестің деген сияқты. Еңсеңі түсірме үшінші орын алып қалсаң да, бұл үшінші орын біз үшін алтын деген сияқты сөздерін айт. Сосын жарайды дедік та, сөйлесіп құттықтап болды, қойды, кейін қайтадан бір 5 минуттан кейін звондады маған. Сосын айтты, Елдос, мен саған бір сыйлығым дайындап қойдым. Мен енді келгенде айтамын деп ойладым сюрприз, бірақ қуанышымды ішінде ұстай алмадым, сенде бір көңіл күйін көтеріп жүрсің деп ертерек айтып жатырмын деген сияқты. Темір тұлпарының суретін жіберіп, осы саған мен дайындаған көлігім, Алматыда келесің, аэропортта сен күтіп тұрады деп айтты. Сосын мен рахмет, кейін үшінші орын алған кимононы, күрескен кимононы осы машинаға бартер жасаймыз деді. Сосын жақсы дедім де, келгеннен кейін сол кимононы бердім. Одан кейін мынау олимпиада ойындарындағы кимононы не істейсің дегенде, ағамыз тағы да мен шығарып салды. И сосын айтты, давай чемпион болу керексің, келесің, біздің традиция, сен тағы да кимоноға бартер жасаймыз деген сияқты. Сонда нәрселермен келістік. Сосын жарайды деп келістік та, сосын олимпиаданы ұттым, келдік. Сосын жаңағыдай немен, көңіл күймен сөйтіп Инстаграмда сұрадыр, қашан енді сөз берді, былай болды, наунандай болды, енді кім-кім сөзінде тұрады деген сияқты. Yeah. Сондай әңгімелер жүріп жатыр. Сөйтіп жатқанда біз енді келістік, ол енді бір белгіленген бір уақытта болады ол нәрсе. Бірақ ағамыз звондап айтты, Елдос, енді олимпиаданың алтыны, ол тұңғыш олимпиаданың алтыны болып келіп жатыр, ол енді елдің медалі, халықтың медалі. А мынау үстіңе киген кимоно, тұңғыш олимпиаданы алуға киген кимоно, бұл енді сен үшін тарих, бүкіл ел үшін тарих, сондықтан да бұл өзіңде қалсын, біз ондай нәрсені жасамаймыз деп ше. Елдос, олимпиада чемпионы Қазақстанда бір жыл бойы сыйлық жинайды. Біз сіздің сыйлықтарыңызды бәрін жинап қойдық. Санап тұсадық десеңші. Біз санап тұсадық. Ладно, жаратсам болды ма? Да. Бұл Лексусты кім сыйлады? Жамбыл облысы. Әкімшілік? Әкімшілік, иә. Әкімшілік әлде бизнесмендер ме? Иә, әкімшілік және бизнесмендердің де атсалысуымен. Аха, екі
Көлік, иә? Бір көлік. А, бір. Екіншісі. Екінші көлік ол бапкеріме. А, тренерге. Иә. Бұл Lexus қайда қазір? Бұл Lexus үйде. Үйде. Иә. Номер алдыңыз ба? Иә, бұл Lexus-ты әкеме сыйладым. А, молодец. Қандай адамсыз. Екені, сіздің мамаңыз пен папаңыз айтпаса, олимпиадаға бар деп. Онда ешқандай сыйлық болмаушы еді. Ешқандай Lexus болмайтын еді. Поэтому все правильно. Lexus папада. Келесі бұл машине ше? Бұл машине көрсетпейміз еді, көрсетіп қойыптың неге деп. Енді біз журналист біз ғой. Бұл машине Жұмабек ағамыздың маған атаған машинесі. Бұл Mercedes тоже сыйлайсыз ба или өзіңізге қалдырасыз ба? Бұл Мерседесті енді өзім айтатын шығармын. Иә, номер бар ғой да сізде? Номер бар, иә. 001? Жоқ. Но, қалай? 060. 060 каз деген. Келесі сыйлық қандай көлік? Бұл менің туып өскен ауылым Тұрар Рысқұлов ауданы. Мен осындай қошемет көрсетіп көлік сыйлады. Бұл көлікті мен өзімнің алғашқы бапкерім 5 жасымнан бастап мені тәрбиелеген, спортқа махаббатымды ашқан Ахмет Жұмағұл есімді менің бапкерім бар. Қазір жасы 74-ке келді, сол кісіге мінгіздім. Керемет, керемет. Сіз жомарт адамсыз. Келесі 2 бөлмелі пәтер. Қайда? 5 бөлмелі пәтер. 5 бөлмелі. Yeah. И 2 бөлмелі. 2 бөлмелі пәтерді жаттықтырушыма берді. Иә. Қандай қала? Надеюсь, Нью-Йорк. Жамбыл облысы ғой бұл. Тараз? Тараз. Мм. Жамбыл облысынан болғаннан кейін Жамбыл облысында береді. Ну хорошо. Арыстан. Арыстан. Арыстанның терісі, иә? Иә. Бұл кімнің сыйлығы? Біздің Жамбыл облысының дзюдо федерациясының президенті. Аха. Ол өзі сондай охотник па? Білмеймін, қайдан алып келген, бірақ енді. Сіз оны не істейсіз, просто интересно. Бұны алдында досыма подарить етемін. Неге? Жай, ұнап тұр деді, ұнаса ал дедім. Елдос, сіз қазір сыйлықтарыңыз бәріңізді таратып, вообще сыйлықсыз қаласыз. Келесі. 100 жылқы шығатын жер қазір. Шау. Төреғали, Төреәлі сізге ат сыйлапты. Иә. Берді ма уже или берген жоқ па әлі? Келе жатыр бұл әлі, жаяу келе жатыр екен ғой. Беріп қойды, қалжыңдап жатырмын. Просто мен әлі алдырған жоқпын, Шымкентте тұр. Шымкентте? Иә. Сіз оны не істейсіз, жейсіз или, как это? Бұл жейтін ат емес бұл. Да? Иә. Еще плюс 100 ат, да, сізге сыйлады? 100 ат, иә. 100 ат. Вот, кстати, мынау вообще это шикарный подарок. 100 ат. Елдос Сметовке 100 ат сыйлады дейді. Ануар Маханов деген бұл кісі сіздің досыңыз ба, әлде? Жоқ, бұл кісі Ақтөбе облысының кәсіпкері. Осындай жылқымен айналысады, асыл тұқымды жылқылар деп айтты, айту бойынша. Бұл аттар соғымға или қалай? Жоқ. Бұл аттарды мен өзім туған ағам бар, екінші ағам. Иә. Yeah. Сол ағама 100 жылқын соған сыйладым. Елдос, сіз получается сыйлықтарыңызды бәріңіз уже таратып жібердіңіз, иә? Yeah? Иә, айтты ғой енді, жарата бер, келді бол, жаратсаң болды деді ғой. Ал 250 мың долларды алдыңыз ба мемлекеттен? 250 мың долларды алған жоқпын әлі. Бүгін енді бізді президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы бүгін ғана бізге жаңағы нені жасады ғой, марапаттау жасады. Иә. Маған просто қызық, ол қалай, Каспиге сразу түсе ма? Каспиге емес, халыққа түседі. Халыққа келеді. Сосын сол ақшаға не істейсіз? Ол ақшаны енді өзім жаратамын мен. Иә. Yeah. Не аласыз? Айтпаймын. Бәрін айта беремін. Саксқа барып, Луи Витонға. Луи Витон дегенде ар жақта 5 бала тұр ғой, күтіп Луи Витон алып бересің ба деп. Сыйлықтар бітті ма? Тағы да бар еді ғой, қақта деп. Қазір мен қазір ғана Қарағанды қаласына келе жатырмын ғой. Қарағанды қаласында барған себебім, біздің Қазақстанымызда тұңғыш рет ашылған Жеңіс деген клуб бар. Ол әлемдік аренаға дейін қазір деңгейін өсіреміз деп қолдау көрсетіп жатыр. Ол жердің президенті бүгін президентімізден Қасым Жомарт Кемелұлыдан құрмет орденіне ие болды. Ол жердің президенті Алмаз Әлсенов. Сол ағамыз қазір қатты көңіл бөліп жатыр спортта, именно клубтан жеке мен басыма да жақсы көмектер көрсетіп жатыр. Олимпиада ойындарының алдынан бастап бір 2 жыл шамасы болды.
Бірақ ол 2010-нан бастап осы дзюдоға қатысты адам негізі. Сол кезден бастап танимыз. Қазір сол кісінің қаласына бардық, Жеңіс клубының атынан 50 миллион теңге сыйлады. 50 миллион теңге. Керемет. Бірінші орынға. Айтпақшы, Алматыда қандай сыйлық берді? Алматыда, сіздер тағы бір пәтерді көрмей қалдыңыздар онда. Тағы бір пәтерім бар, Алматыда бір пәтерім бар. Саба Групп компаниясынан. Вау! Олар маған ұнайды. Өте керемет. Комфорт. Иә, комфорт класс. Комфорт класстан. Қанша бөлме? 3 бөлме. 3 бөлме пәтер Саба Групптан. Саба Групп. Керемет. Анау 250 мың доллар түседі ғой сізге, халыққа. Соның біразын алып, Freedom Broker-ге салу керек, өйткені сонда сіздің ақшаңыз точно көбейеді. Ал дәл қазір жарнама.